Елбасы Астананың жасыл белдеуін аралап көрді. Елімізді орманға баулы, орманға бөлеу деген бұл өте қасиетті табиғат анамыздың алдындағы парызымыз болып саналады. Болашақ ұрпаққа деген біздің өте көркем осындай тартуымыз болып саналады. Астанадағы жаңа құрылыс ғимараттары президент елордадағы бірнеше нысандарда болды. Мемлекеттің кәсіпкерлікті қолдауы. Келген кепілдемелер 15 күннің ішінде беріліп отыратын болады. Сонымен қатар қазір жеделдетілген экспресс гарантия, яғни кепілдеме беруді қазір іске асырып жатырмыз. Оның уақыты 5 күннен аспайды. Бизнестің жол картасы және басқа да іс-шаралар туралы бүгінгі хабарда. Лондон Олимпиадасына қазақ боксшыларының дайындығы қандай? Жетігін тілшілерінің арнайы репортажында. Ассаламу алейкум ағайын. Өтіп бара жатқан аптаның осы және өзге де бас тақырыптарын жетігін апталық сараптамалық бағдарламасының тілшілері және мен Ренат Думанұлы талдайтын боламыз. Осы аптада елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Астананың айналасында жасыл белдеуді дамыту барысымен танысты. 1997 жылы мемлекет басшысының тікелей тапсырмасымен елорданың айналасына ағаш отырғызу жұмыстары қолға алынған болатын. Қазіргі уақытта жасыл белдеу аумағында 9,5 миллионнан астам ағаш және 2 миллионға жуық жасыл тал өсірілуде. Осылайша 14 жыл ішінде елорда айналасындағы мыңдаған гектар жерде жасыл желек бой көтерді. Бүгінде ол Астана қаласы үшін қолайлы климат қалыптастырушы басты факторға айналып отыр. Ол сондай ақ кеңестік кезеңде тың және тыңайған жерлерді игеру деген ұранмен табиғатқа жасалған қиянаттың да орнын толтыруға үлкен үлес қосып келеді. Орман аймағындағы биологиялық әртүрлілікті қамтамасыз ету, ол жерде мекендейтін құстар мен жануарларды өсіру үшін де көп жұмыс атқарылды. Қазірдің өзінде бұл іс өз нәтижесін бере бастады. Жасыл белдеудің қазіргі жағдайымен танысып шыққан мемлекет басшысы, алдағы уақытта Астана тұрғындарының осындай әсем табиғат аясына келіп, демалуларына жағдай жасау керектігін айтты. Астана маңындағы жасыл белдеудің дамуымен танысқан елбасының басқа да тапсырмалары жөнінде саяси шолушымыз Мұхтар Ыбырайымның материалында. Алталаштың ардақтысы атанған Астана болашағы елбасының жеті қадағалауында. Ұлт көшбасшысы шаһардың нулы болуын көздейді. Сондықтан әрдайым жасыл белдеуді аралап, оның ахуалымен танысады. Нұрсұлтан Назарбаев жасыл желектің бүгінін қыран қалықтар биіктіктен тамашалады. Тікұшақпен елорданың айналасын түгел шарлап өтті. Бұл жермен мынаны қайнатсаң, удай ашты болады. Осыны дезинфекция деп отыр. Чай с него сварить. Он сильнейший дезинфектор. 1997-98 жылдары егіле бастаған көшеттер бүгін жайқалған жасыл орманға айналып отыр. Жыл сайын Астананы жағалай 5000 гектар жерге талдар отырғызылады. Бүгін Астананың төңірегінде 60000 гектар жерде орман өсіп тұр. Ең бірінші ормандар мынау, кейінгі ормандардың өзінің қазір бойы 7-8 метр болып қалды. Енді бірнеше жылдан кейін бұл төңіректе үлкен орман шулап тұрады. Ішінде неше түрлі аңдар болады, құстар болады, жеміс жидектер болады, Астана халқының демалатын жері болады, ауамыз таза болады деген мақсатпенен жасап жатқан мәселе. Қазір Астананың төңірегінің 60000 гектар жері орманды алқап, оның 15000-ға жуығы елорда аймағына жатады. Мұнда 11 миллион ағаш пен бұталар өсірілген. 2009 жылдан бері орман шаруашылығының мамандары жобаның екінші кезеңін жүзеге асырып жатыр. Алғашында жасыл желектер ықтырмалық жолмен егілген болса, қазір сол алаңқайларды толтыру жүзеге асуда. Нағыз агротехникалық уақытында отырғызып, суаратын орындарын жасап, және былай күркелеп қойдық. Бұның себебі күннің көзі бұл жас көшеттерді технология бойынша күннің көзіне сақтау керек. Күндізгі сағат 11 мен сағат 2-нің аралығы кезінде күннің көзі ең сондай күйдіретін уақытта сол кезде көлеңке болу үшін осылай көлеңке жасап қойдық.
Астананың жасыл белдеуі елбасы бастамасымен дүниеге келген. Ешбір елде аналогы әлемде теңдесі жоқ бірегей жоба. Сондықтан ғалымдар оған ерекше зейін салып қарады. Егісті Астана топырағын зерттеуден бастады олар. Сарыарқаның қытымыр қысына бейімделген өсімдіктерді саралап баптады. Мәселен, жарты ғасыр бұрын іргесі қаланған Қазақ орман шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының қосқан үлесі зор. Академик Болат Мұхановтың айтуынша, зерттеу орталығының базасында 1963 жылы құрылған арбалетумда әлемнің түпкір-түпкірінен ағаштар әкелініп, үлкен қор қалыптасты. Қазір ол ағаштардың тұқымдары жасыл белдеу аясында қолданылуда. Қиыр-қиырдан әкелінген ағаштар арқаның топырағын жатырқамады. Құнарсыз болса да жерсінді. Қазір мұнда жайқалып тұрған 300-ге жуық ағаштың 38 түрі жасыл белдеу аясында Астананы жағалай егіліп жатыр. Құзы жерде, сортан жерде мына ағаштардың несі өспеуі мүмкін, өспейді де деймін. Ал соған біз қазір мелиоранттар қолданып, басқа әдістер қолданып соларды, сосын солағы тұзды жерге көнетін сондай ағаштардың түрлерін беруге тиістіміз. Соны біз соған қазір атсалысып жұмыс істеп жатырмыз. Астананың сыртына шығып табиғат аясында серуендеу көпшілік түсіне кірмегенде. Қайда көз салмасаңыз, құнарсыз сайындала. Виктор Грибов бұл өлкеге алғаш ағаш отырғызылғаннан бері осы істің басы қасында жүр. Астана жері әр қилы дейді ол. Тұзды алағұла топырақ, ұсақ түйек тастар, жерасты сулар да терең емес. Көбіне карбонатты қабаттар. Бір сөзбен айтқанда, орман жарамдылығы төмен аймақ. Ал Виктор Андреева қай жерге қандай ағаш егудің шебері? Таких площадей, на которых можно что-то создать. Бұл жерге ағаш егіп нәтижеге жету қиынның қиыны. Құнарлы аймақ кем деген. Сондықтан біз тұзға төзімді бұталар мен тал шіліктерінен орман алқаптарын өсірмек ойдамыз. Тайга салудың қажет шамалы. Орманды алқаптармен қатар ашық кеңістіктер де болу керек. Мына жетістіктер аспаннан салбырап түскен жоқ. Ғылыми негізден пайда болған дүниелер. Ғалымдар тәуекелге бел буып Жапан далада орман сала бастады. Жер қыртыстары зерделеніп, үлкен ғылыми зерттеулер жүргізілді мұнда. Арнайы ағаштар сұрыпталып, жасыл белдеу пайда болды. Қазір жасыл желекті жетілдіріп, нуландыру үшін күллі отандық ғылым жетістіктері осында жұмылуда. Мәселен, Көкшетау орман селекциялық орталығы клондық микрокөбейтумен айналысады. Жасанды жағдайда генетикалық таза өнім өндіріп, суыққа, тұзға, тіпті құрғақшылыққа төзімді тұқымдарды да алады. Мамандар қысы жазы зертханада кішкене ұрықтан алып ағаштың тұқымдарын клондаумен әлек. Бұл процесс жарты жылдан бір жылға дейін созылады. Тектілігіне байланысты. Егер жапырақты болса, онда тез жасалады. Мәселен, біз мұнда теректі көріп тұрмыз. Қазір оған 3-4 күн ғана. Бір айдан соң тамыр жүйесі қалыптасып, жеке өсімдікке айналады. Ғалымдар алдағы 5 жылда бұл зерттеулерге зор үміт артып отыр. Әзірге селекциялық орталық базасында егетін материалдарды өндіреді. Сөйтіп ең жақсы тұқым беретін арнайы қарапайым қарағайлы белдеу құрылмақ. Әр көшетті балаша мәпелеген орман саласының майталмандары орман өсіруді сүйікті ісім деп біледі. Вот это вот всё это этого года прирост. Вот это прошлого года прирост. То есть теперь вот это вот всё одревесневеет в течение этих 2 месяцев. Чуть-чуть еще может быть сантиметр два подыбиться. Мекеме 2 жылдан бері тамшылап суару әдісін қолданып келеді. Су шығындары 4 есеге дейін қысқарды. Осылайша ұзақ бапталған егіс материалдары 1 жылдан соң жасыл белдеуге жол тартады. Это все дети, это мұның барлығы балаларың сияқты. Орман шаруашылығының қажырлы еңбегі. Жер анаға қанша тағзым етсең, ырысын сонша алып қайтарады. Бұл орталықтан талай көшет орманға аттанып өз орнын тапты. Бұдан бөлек жасыл белдеуге көшет дайындайтын 2 бірдей орман тәлім бағы бар төңіректе. Негізгі отырғызу материалдары осында дайындалады. Қазір елорданың айналасында шегіршін, желкілдеген қарағай, қайың үйеңкі, бозжиде, терек, жөке, татар үйеңкілері жайқалып тұр. Тіпті жеміс жидек кешейін өседі. Қарапайым халық сібір алмасы мен алтын түсті қарақат, алаши сияқты жемістерді тере алады. Қазіргі таңда жасанды орман қалыптасты деуге толық негіз бар. Енді табиғи тепе-теңдікті сақтау үшін жануар жәндіктерді орманға шоғырландыру қолға алынуда. Табиғат аясында жабайы қоян, борсық, түлкі мен еліктер емін-еркін өмір сүруде. 2010 жылдан бері 400-ден астам қырғауыл жіберілді. Жасыл белдеуге келген елбасы тағы 240 қырғауылды ұшырып, орман тұрғындарының санын толықтырды. Thank you.
Осыдан 15 жыл бұрын қысы қаһарлы жазы аптап Ақмола облысы қарорманға айналады дегенге көпшілік күмәнмен қараған еді. Топырағы тұзды, жері құнарсыз. Дегенмен 15 жылдық қажырлы еңбектің жемісі көзге бірден көрініп тұр. Орманшылар, ғалымдар мен ауыл шаруашылығы мамандары жұдырық боп жұмыла елбасы тапсырмасын кіршіксіз орындаумен келеді. Бұл орман, егер біздің елбасымыздың осыған өз жағынан соншама уақытын бөліп тұрып қадағаламаса, бұл дәрежеге жетпес еді. Себебі соғысы әр жылы осы орманды қарап, осы ормандар алып, сол біздің айтқан бір ұсыныстарымызды соны ескеріп, соған қаражат бөліп, соның арқасында міне бүгін осы бір емес екі мекеме осы орман алқаптарын қарайды, бағады. Осының бәрі меніңше болса, бәрі түсінеді, сол елбасымыздың арқасы екенін. Осылайша елбасының жасыл белдеу құру бастамасы сәтті жүзеге асып келеді. Жыл өткен сайын жазиралы жасыл өлкенің аясымен қатар Астананың тынысы кеңеюде. Енді мамандар жобаның үшінші кезеңін іске асыруға білек сыбана кіріспек. Жақын болашақта бұл орманның іші сырты демалыс орындарымен толығып, рекреациялық аймақ қалыптасады. Қазірдің өзінде Илинка кентінің маңында 4 шақырымға созылатын велосипед жолы төсеулі. Енді оны Хан Шатырға дейін, тіпті орманды айнала 38 шақырымға созу жоспарда бар. Орман бақтарда адам демалатын күркелерде жоқ емес. Ал жақын болашақта балық аулайтын база мен автодром салынады. Елімізді орманға баулу, орманға бөлеу деген бұл өте қасиетті табиғат анамыздың алдындағы парызымыз болып саналады. Болашақ ұрпаққа деген біздің өте көркем осындай тартуымыз болып саналады. Астананың төңірегінде орман өсіру, Астананың ішін жасыл қылу. Ақмоланы кім айтып еді жасыл қала деп? Қазір Астанамыз жап жасыл қала. Жылдан жылға көркейіп келе жатыр. Елбасы осыдан бірнеше жыл бұрын әрбір аудан мен облыс орталықтарына жасыл белдеу қажеттілігін айтқан болатын. Келешек ұрпаққа деген құрмет пен жасампаздықтың белгісі бұл. Алайда мамандардың айтуынша қазіргі таңда тек Атырау, Маңғыстау және оңтүстік Қазақстан облыстары ғана бұл тапсырмамен айналысуда. Қалған аймақтардың қол қусырып отырғаны түсініксіз. Астана алаш жұртының асыл мекені, енді жасыл мекені екенінде дау жоқ. Оншақты жыл бұрын топырағы құнарсыз жерге отырғызылған жасанды жасыл белдеумен Елорданың бүгінгі көрінісі міне осындай. Мұхтар Ыбырайым, Серік Қоңырбаев, Дәулет Есенбаев, Ғани Алшынбаев, Бақтыбай Шаханов және Қайрат Мақажанов жеті күн президент телерадио кешенінің көмегімен. Сондай апта ішінде президент Нұрсұлтан Назарбаев Астана күні мерекесінің қарсаңында қаладағы бірқатар жаңа ғимараттарды аралап көрді. Елбасы пайдалануға жуырда ғана берілген балалар ауруханасында болып, ондағы қызметкерлермен жүздесті. Президент сонымен қатар Еурокоптер Қазақстан инжиниринг тікұшақ құрастыру зауытының жұмысымен танысып, Қобыз сарайы концерт ғимаратын көріп, құрылысы жүріп жатқан опера және балет театрына ат басын бұрды. Астанадағы жаңа тікұшақ зауыты ТМД аумағындағы ЕС-145 тікұшақтарын құрастыратын жалғыз кәсіпорын. Қазақстан көрші елдерге осы тікұшақтарды сатуға мүмкіндігі бар. Қазақстанның Еурокоптер компаниясымен ынтымақтастығының ерекше шарты зияткерлік меншікті пайдалану құқығына ие болуы. Ал Астанадағы 56 мың шаршы метр алаңға орналасқан су жаңа аурухана ең заманауи техникамен жабдықталған. Бүгінде Астанада мәдени орындарында құрылысы қарқынды түрде жүргізіліп жатыр. Соның айғағы ретінде Қобыз сарайы концерт ғимараты мен жаңа опера және балет театрын атауға болады. Тақырыпты толығырақ саяси шолушымыз Жігер Сәрсенов тарқатады. Осыдан 3 жыл бұрын француздық Еурокоптер кәсіпорны мен Қазақстан инжиниринг ұлттық компаниясы бірлесіп зауыт ашуға уағдаласқан. Мақсат орындалып, осылайша еуропалық ЕС-145 тікұшақтарының қазақстандық үлгісі пайда болды. Астана іргесіндегі жаңа зауытты мемлекет басшысы аралап көрді. Бұл жерде Еурокоптер тікұшақтары құрастырылып қана қоймай, оған қажетті мамандар мен ұшқыштарды даярлауға да мүмкіндік бар. Соған орай елімізде 145 үлгісіндегі тікұшағын құрастыру мен жөндеу және оған қажетті ұшқыштарды даярлау жағынан ТМД-да тұңғыш атанып отыр. Францияға сапар аясында президенттеріңіз жүктеген тапсырма өз жемісін берді деп есептеймін. 3 жыл бұрын Қазақстанмен жасаған келісіміміз ойдағыдай жүзеге асты. Былтыр 6 тікұшағымызды таратып үлгердік. Биыл 8 тікұшақ шығарсақ деген ойдамыз. Еурокоптер тікұшақтарының бұл түрі пайдалану жағынан қандай жағдайда болмасын таптырмас мәнге ие. Әуе техникасы өзінің жеңіл, шапшаң әрі көп қызметті қасиеттеріне орай жолаушылар тасымалы, мұнай-газ саласы, медицина, іздеу-құтқару жұмыстары мен әскери салада пайдалануға өте ыңғайлы. Зауыт жылына осындай 10 тікұшаққа дейін шығарады. Тікұшақтың өзі соңғы үлгідегі заманауи құрал жабдықтармен жабдықталған. Ресейдің бұрынғы Ми-8 және Ми-17 тікұшақтарымен салыстырғанда әлдеқайда жеңіл және жанармай үнемділігі де 4 есеге дейін жетеді. Ал экипаж 8 адамды еркін сыйдыра алады.
Әзірге зауыт өнімділігі жылына 10 тікұшақты қамтығанымен алдағы 6 жыл ішінде өндіріс көлемін тікұшақ құнынан 30% деңгейіне жеткізу көзделіп отыр. Зауытта әртүрлі жөндеу шеберханалары қызмет көрсетеді. Сервистік орталық құру қарастырылған. Ал барлық құрастыру жұмыстарын жергілікті өз мамандарымыз атқарады. Олардың алды бірнеше айдан бері осында тәжірибе жинап, тікұшақтың қыр-сырын меңгеріп алған. Техника толықтай көңілдерінен шыққанын айтады. ES-145-ші тікұшақ өзінің типінде ең мықты тікұшақтардың бірі болып саналады. Егеменді Қазақстан болғаннан бері бұндай тікұшақтар бізде әлі болмаған. Осы көктемде сатып алғаннан бері біз осы әуе қорғаныс күштерінің атынан білім алу, дәріс беру жағынан көптеген шаралар қолданып жатыр. Меңгеру өте жақсы. Қазақстанда осындай тікұшақтарды құрастырғанына өте қуаныштымыз. Алда барлықтарымыз осы тікұшақтарды басқарамыз деп ойлаймыз, жақсы. Қазіргі кезде теориялық жағынан сабақтар жүріп жатыр. Ары қарата енді практика жүзінде өтеді деген ойдамыз. Зауыт толық қуатына биылғы 42-тен бастап кіріседі. Айта кету керек, қазақстандық тікұшаққа қазірден сұраныс мол. Биылғы Кадекс көрмесінің аясында түрлі компаниялармен ES-725 моделі бойынша 20 тікұшақ сатып алу туралы меморандумдарға қол қойылыпты. Болашақта бұл жерден әуе техникалық орталық салу да жоспарланып отыр. Аумағы 18 мың гектарға жуықтайтын оның жобасы президентке таныстырылды. Биыл құрылыс жұмыстары басталып, 2 жылда аяқтау көзделіп отыр. Бұл Қазақстанда бұрын соңды болмаған өндіріс болып танылады. Тікұшақты қазір жасаймыз. Тікұшақтан кейін үлкен ұшақтар жасайтын, үлкен самолеттер құрылыс жасайтын завод сол жерде болады. Қазақстанда тұңғыш рет ұшақтың құрылысын жасап жатырмыз. Бұған дейін қалада нөмірі бірінші бір ғана балалар ауруханасы қызмет көрсетіп келсе, енді оның қатары көпсалалы тағы бір ауруханамен толығып отыр. Араға бақандай 15 жыл салып бой көтерген нөмірі екінші балалар ауруханасының маңызы айтпаса да түсінікті. 350 орындық науқасқа есептелген және бір ауысымда 250 келушіге кеңестік диагностикалық емханасы бар медициналық мекеме Астанадағы Абылайхан мен Қобда көшелерінің қиылысынан бой көтерді. Нұрсұлтан Назарбаев жаңа мекеменің алдағы мақсат-міндеттерімен танысты. Көп қызметті мұндай нысанның Астанадан еңсе көтеруі заңды. Елорда сонысымен ең үздік болуы керек деді елбасы. Ең жақсы емдеу орындары болу керек, мәдениет орындары болу керек, адамның жиналатын орындары болу керек. Бірнеше бәлетті мантыратын. Енді Астанада емханалардан түгел қамтылатын. Ешқандай өмір жоқ Қазақстанда. Рахмет. Астанада айына 1700-ге жоқ сәби дүние есігін ашады екен. Алайда сәбилердің туа біткен және жүре пайда болатын кейбір ауыр індет түрлерін ата-аналардың күні бүгінге дейін шетелдерден емдеуге мәжбүр болып келгені рас. Бұдан былай барлық ауру түрлеріне осы жерден ақ ем-дом қабылдауға болады. Аурухананың күйік, бет жақ хирургиясы, нейрохирургия, оңалту, неврология мен нефроурология сияқты бөлімдерді қамтуы соның дәлелі болса керек. Әрі бөлімдердің соңғы заманауи емдік құрал-жабдықтарды қамтуын айтпағанда, ең бастысы емделетін бүлдіршіндердің анасымен бірге болуына барлық мүмкіндік қарастырылған. Адамның дені сау болса, ештеме де. Король болсаң да, президент болсаң да, ештеменің қызығы. Бүкіл Қазақстанда 700 мекеме салынды аурухана. Мектептен ауруханалар деген көптеп салынды. Сондықтан елдің денсаулығы ең негізгі. Мінекі қазіргі кейінгі мәліметтер бойынша біз 5-6 жылдың ішінде орта жасы қазақстандықтардың 64.5-нан 70-ке келді. Бұлай көрсе 72-75-ке дейін болатын. Ол не деп? Баланың шетінеу азайды, әйелдердің шетінеу болған кезде азайды, туберкулезден азайды. Президент дәрігерлердің қаперіне ауырып еміздегеннен ауырмайтын жол іздеудің амалын тағы бір салып берді. Салауатты өмір салтын құрып, бұқаралық спортты дамытуды тапсырды. Баланы жастайынан жатқылықтан тыйып, дене тәрбиесімен білімге тәрбиелейтін кез екенін жеткізді. Мекеме ұжымыда мұндағы жаңа мүмкіндіктерінің арқасында балалар арасындағы өлім-жітім мен мүгедектік деңгейін барынша азайтуға күш салуды көздеп отыр. Әрі қатарға 100 медбике қосылмақ. Елбасымыз қай уақытта болса да денсаулық сақтау саласы қана емес, барлық әлеуметтік саланы қырағы бақылап, мінекей мына көрегендігінің ашылып отқан мекеменің жуық арадан бастап барлық мәселені шешуі бүкіл еліміздің балалардың жағдайын ойлағаны. Мың да бір рахмет. Елбасы аралаған келесі нысан Қобыз сарайы деп аталатын концерт ғимараты Астанадағы теңдессіз мәдениет ошақтарының бірі. Жеке инвесторлардың қаржысына салынып отыр. Қазақтың ұлттық фольклорлық музыкасын насихаттау, шетелдік және қазақстандық туристерді тарту жолында маңызы айрықша орталық әуелі өзінің таңғажайып акустикасымен дараланады. Яғни дауыс пен аспап үнін қазақтың киіз үй пішініндегі залдың кез келген бөлігінен зорайтқыш құралдың көмегінсіз анық естуге болады.
Нұрсұлтан Назарбаев сондай-ақ құрылысы жүріп жатқан классикалық опера және балет театрында пысықтап қайтты. Жаңа мәдениет ошақтарын көріп шықтық. Болашақ Астана опера театрында көріп шықтық. Осы барлық объектілер елдің игілігіне, Астананың көркеюіне, Астананың болашағына қызмет істейтін болады. Биыл 14-ші туған күнін қарсалатын Астана өзінің төл мерекесіне қызу дайындық үстінде. Мемлекет басшысы Астана айналасындағы мыңжылдық атты көшпенділер ауылына да ат басын бұрды. Жыл сайын қала күні қарсаңында Ақшаңқан үйлері есігін айқара ашатын көшпенділер фестивалі өзінің ерекшелігі жағынан әлемдегі жалғыз шара. Жобаның идеясы қала мен дала мәдениетін әспеттеп, сол арқылы өткен мен бүгінді зерделеуге. Асылы еуразиялық көшпенділер өркениетінің ерекшелігін танытуға шақырады. Мұндағы абыр-сабыр жұрт елбасын шашумен қарсы алып, қуанысып қалды. Жігер Сәрсенов, Рәміл Қожабаев, Бақтыбай Шаханов және Қайрат Мақажанов жеті күн президент телерадио кешенінің көмегімен. Әлемде қалыптасқан бүгінгі күрделі экономикалық жағдайға сәйкес елімізде Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорына артылар міндет жүгіде жеңіл болмаса керекті. Осы аптада мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың төрағалығымен Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорын басқару кеңесінің алғашқы отырысы өтті. Оған премьер-министр Кәрім Мәсімов, президент әкімшілігінің жетекшісі Аслан Мусин, Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының басқарма төрағасы Өмірзақ Шөкеев, ұлттық банк төрағасы Григорий Марченко және өзге де жауапты министрлік басшылары қатысты. Кеңесте Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының 2022 жылға дейінгі даму стратегиясы және ұлттық экономиканы қолдау жолындағы оның қызметінің негізгі бағыттары қаралды. Мемлекет басшысы Самұрық-Қазына қорын құрудағы әуелгі мақсаттың неден туындағанын еске салып, енді бүгін әлемдік қаржы дағдарысы қордың қызметіне бірқатар түзетулер енгізгенін, қордың елдің қаржылық және экономикалық жағдайын тұрақтандыру жолында өз саласына сәйкес келмейтін жұмыстармен айналысуына тура келгенін атап өтті. Қор дамуының стратегиясын анықтау мәселесі маңызды мемлекеттік мәнге ие. Жалпы қор стратегиясы бірнеше рет талқылаудан өтті. Мен оның негізгі ережелері мен басымдықтарын қолдаймын, деді президент отырыста. Сондай-ақ Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының басқарма төрағасы Өмірзақ Шөкеев қор қызметінің қорытындылары және 2022 жылға дейінгі даму стратегиясы туралы баяндама жасады. Оның айтуынша, бүгінде қордың активтері 90 миллиард ақш долларын құрайды және Самұрық-Қазына әлемдегі ең ірі деген 10 қордың қатарына кіріп отыр. Отырыстың қорытындысы бойынша Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының даму стратегиясы мақұлданып, мемлекет басшысы қордың алдына бірқатар нақты тапсырмалар жүктеді. Мы считаем, что фонд и его компания. Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры мен оның құрамындағы компаниялар ел экономикасын алға жылжыту үшін негізгі қозғалтқыш болуы керек. Қазір біз өз көзімізбен көріп, сезініп болуы мүмкін деп отырған дағдарыс жағдайында қордың алдында өзге де міндеттер тұр. Бізге оны нақты анықтау қажет. Егер бұл іспен Самұрық-Қазына айналыспаса, кім айналысады? Біздің ойымызша корпоративтік басқару құралдарына ие қордың бұл міндеттерді орындауына мүмкіндігі толық жеткілікті. Апта ішінде сондай-ақ мемлекет басшысы бірқатар ведомство мен компания жетекшілерін және шетелдік жоғары лауазым иелерін қабылдады. Нұрсұлтан Назарбаев ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбековті қабылдады. Елбасы министрге агроөнеркәсіп кешенін дамытудың 2020 жылға дейінгі жаңа бағдарламасында ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілері мен салалық одақтар және мүдделі мемлекеттік органдар арасындағы байланысты қамтамасыз ететін түбегейлі ұсыныстар әзірлеуді тапсырды. Ал Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Ләззат Қиыновпен болған кездесуде компания басшысы президентке атқарылған жұмыстар жайында баяндай келе, 1 шілдеден бастап холдингтің құрылымдық бөлімшелері Өзен мұнайгазы мен Ембі мұнайгаз дербес заңды тұлға ретінде жұмысын бастайтынын жеткізді. Нұрсұлтан Назарбаев сондай-ақ Иран Ислам Республикасының сыртқы істер министрі Әли Акбар Салихиді қабылдады. Кездесуде тараптар кең ауқымды мәселелер жайында ой бөлісті. Әли Акбар Салихи Иран президенті Махмуд Ахмадинеджадтың Нұрсұлтан Назарбаевты халықаралық аренадағы көрнекті саяси қайраткер ретінде ерекше құрметтейтінін жеткізді. Сондай-ақ Қазақстан президентін ядролық қаруды таратпау қозғалысына мүше мемлекет басшыларының саммитіне шақырды. Қазақстан Ауғанстандағы жағдайды тұрақтандыру ісіне белсенді қатысуға әзір. Бұл туралы Нұрсұлтан Назарбаев Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының арнайы өкілі, Біріккен ұлттар ұйымының Ауғанстандағы миссиясының басшысы Ян Кубишті қабылдауы кезінде айтты. Президент Алматыда ұйымның арнайы орталық хабын ұйымдастыруды жоспарлап отырғанымызды. Оның мақсаты Ауғанстанға тиімді көмек көрсететін Орталық Азия елдері мен өзге мемлекеттерге көмектесу екенін жеткізді. Өз кезегінде Ян Кубиш Ауғанстандағы жағдайды қалпына келтіру, бүкіл аймақтағы жағдайды жақсартуға мүмкіндік туғызатынын атап өтті.
Қазақстан тарапынан жасалып отырған барлық жұмыстарды жоғары бағалайтынын айтты. Егер Ауғанстанда тұрақтылық болса, онда барлық аймақ орнықты дамитын болады. Мен Қазақстанның көмек көрсету және қолдау білдіру бойынша жасап отырған жұмыстарын жоғары бағалаймын. Сонымен қатар Қазақстан аймақтық ынтымақтастық үрдісіне белсенді қатысып келеді. Бүгінде журналистер қауымы тәуелсіз еліміздің ертеңі үшін аянбай еңбек етіп келеді. Қазақстанда түрлі бағыттағы ақпарат құралдары жұмыс істеп, хабар таратып отыр. Бұқаралық ақпарат құралдары бүгінде қоғамның айнасы деуге толық негіз бар. Олар мемлекеттік маңызы бар реформалар мен бастамаларды халық арасында насихаттап қана қоймай, кез келген оқиғаға байланысты жедел ақпарат таратуға дайын. Осы аптада еліміздегі журналистер қауымы өз төл мерекесін, яғни байланыс және ақпарат қызметкерлерінің күнін атап өтті. Аталған мерекеге орай жыл сайынғы дәстүр бойынша Ақордада мемлекеттік хатшы Мұхтар Құл-Мұхаммед Қазақстан Республикасы президентінің бұқаралық ақпарат құралдары саласындағы сыйлықтары мен гранттарын тапсырып, елбасының алғысын жеткізді. Биыл мәртебелі сыйлыққа ұзын саны 14 журналист лайық деп танылған. Толығырақ саяси шолушымыз Саят Шөкенұлының материалында. Мерекелік жиын барысында мемлекеттік хатшы Мұхтар Құл-Мұхаммед бұқаралық ақпарат құралдарының елдің дамуы мен тәуелсіздікті нығайтуға үлкен үлес қосып отырғанын жеткізді. Ол сондай-ақ ақпарат құралдарының Қазақстандағы саяси тұрақтылық пен ұлтаралық татулыққа қызмет ете беретініне сенім білдірді. Тәуелсіздік жылдары елбасымыздың қамқорлығы арқасында Қазақстанда азат ақпарат кеңістігі қалыптасты деп нық сеніммен айта аламыз. Кеңес одағы тұсындағы қалалық деңгейдегі бір газетті ашу үшін Мәскеудің рұқсаты керек болатын. Алматы ақшамы атты газетті ашудың қаншалықты машақаты болғандығын осы залда отырған журналистер қауымы жақсы біледі деп есептеймін. Бүгінде кез келген газет журнал ашу үшін оны ақпарат министрлігіне барып тіркесеңіздер жеткілікті. Енді бұдан артық қандай еркіндік болуы мүмкін? Ендеше қалам ұстаған қауым осы қамқорлықты қадірлей білу керек. Азат елдің ақпарат құралдары ұлтты ұйыстыруға, алуан түрлі ұлт өкілдерін бір-біріне береке бірлікке шақыруға, елбасының зор сенімін ақтауға қызмет істеуі тиіс деп есептеймін. Шағын кіріспе бөлімнен кейін президенттік марапаттар табыс етілді. Ел тәуелсіздігін жариялаған тұстан бері қалыптасып үлгерген іс-шара осымен қатарынан 16-шы рет өткізіліп отыр. Қазақстан Республикасы президентінің сыйлықтары мен гранттарын алған азаматтар елбасы саясатының арқасында ақпарат құралдарының жылдан жылға дамып келе жатқанына тоқталды. Әрине қуанамыз, әрине ризамыз. Ең біріншіден осы біздің қызметімізге сондай үлкен баға беріп отырған елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа мың рахмет, мында бір рахмет. Осы біздің Қазақстанда бүгін ауызбірлік бар, тыныштық бар, ынтымақ бар, сол ынтымақты іздеп жүрген бақдәулет бар. Ол бәрі менен сұрайтын болса, осы біздің елбасымыздың арқасында, ол кісінің еңбегі, ол кісінің саясаты. Сол үшін елбасымызға Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа мыңда бір рахмет. Қазақ радиосының шолушысы Маралтай Райымбекұлы да президенттік сыйлыққа лайық деп танылды. Журналистика саласында бірнеше жылдан бері қызмет етіп келе жатқан белгілі ақын, бұл марапат Қазақ радиосының биік дәрежесін тағы бір көрсетті дейді. Мұхтар Абрарұлы мемлекеттік хатшы айтып отыр, біз Маралтайды бұрын талантты, дарынды ақын ретінде білетін болсақ, бұл жолы сондай деңгейдегі журналист ретінде танықты деп отыр. Мен мақтанам шын мәнінде де Қазақ радиосының журналист ретінде осындай деңгейге жетіп отқанымызға. Мен естісім бойынша бұған шейін Қазақ радиосында бұндай мәртебеге ие болған қаламгерлер санаулы болса керек деп ойлаймын. Мен сол санаулардың санатындағы журналист ретінде қуанамын. Марапатталғандардың ішінде бақ салаларының барлық өкілдері болды. Радио, телевизия, газет және ақпарат агенттіктерінің үздік қызметкерлері анықталып, сыйлықтар берілді. Хабар арнасынан ақпараттық талдамалық бағдарламалар дирекциясының бас редакторы Зейін Әліпбек ақпарат саласына қосқан үлесі үшін президенттік грантқа лайық деп танылды. Мұхтар Құл-Мұхаммед кездесуді қорытындылай келе журналистерге шығармашылық шабыт пен жаңа жетістіктер тіледі. Мерекелік құттықтаудан кейін естелік суретке түсу рәсімі жасалды. Саят Жөкенұлы, Дәулет Есенбаев, Жеті күн. Тура 5 күннен кейін Астана қаласы өзінің 14-ші туған күнін атап өтпек. Осы уақыт аралығында елордамыз Қазақстанмен бірге дамып, сәулеті мен салтанаты жарасқан шаһарға айналды. Қазақстан халқының жасампаздығы мен асқақ арманының символына айналған қаланы бүгінде әлем жұртшылығы танып отыр. Астана ең үздік білім беру ошақтары, денсаулық сақтау орындары және мәдениет пен спорт сарайлары салынып, қала тұрғындары үшін барлық жағдай жасалуда.
Жылдан жылға қала халқының саны да өсіп келеді. Астанаға еліміздің түкпір-түкпірінен көптеген адамдар қоныс аударып, елордада жаңа өмір бастап жатыр. Олардың басым бөлігін өз саласындағы ең үздік деген білімді де білгір жастар құрайды. Астана сонымен қатар әлемге өзінің үлкен халықаралық бастамаларымен де танымал болып үлгерді. Бүкіл адамзат баласының қауіпсіздігі мен дамуы мақсатында ұйымдастырылған әлемдік деңгейдегі басқосулар соның айғағы. Қазақ елінің ордасы сондай-ақ 2017 жылы Экспо халықаралық көрмесінде қабылдауға дайын екендігін білдіріп келеді. Елорданың бүгінгі кескін келбеті жөнінде шолушымыз Бауыржан Бақытбекұлы баяндамақ. Шаһардың демографиялық динамикасы әсіресе соңғы жылдары сендірерлік серпін алды. Қалада туу деңгейі өсті. Соңғы 14 жылдың көлемінде Астанада 134 мың шақалақ дүниеге келсе, тек жыл басынан бері тағы 5 мыңнан астам нәресте елордалықтардың қатарын толықтырды. Қаладағы оң табиғи өсім 16,7 мың адамды құрап, 99 жылмен салыстырғанда 18 есеге артты. Бұған Астанада қиылған неке сандары да едәуір әсер етіп отыр. Тек өткен жылы ғана қалада 8600 неке тіркелген. Нахановтар әулеті некелерін Астанада қимағанымен тұрмыс құрғалы осында тұрып келеді. Алматы, Әлиеда, Тараз қаласының тумалары. Жұптасқандарына 7 жыл толған жас отбасы бүгінде Асылжан Мансор есімді екі ұлды тәрбиелеп отыр. Астана Қазақстан Республикасының ғана емес, бүкіл әлемге танымал қала болып табылады. Сондықтан біз сияқты жас отбасыларға көп мүмкіндіктер қарастырып отыр, жасалып отыр. Үй мәселесі, жұмыс жағынан барлық жаңа көмек келіп атыр мемлекеттен. Сондықтан Астанада тұру бізге өте мәртебелі деп ойлаймын. Ошеті мен бұшеті ат шаптырым шағын қаланың аз уақытта алып шаһарға айналуына бірнеше себеп бар. Оның негізгісі қаланың жанға жайла өмір ауаны. Статистика агенттігі ұсынған санайғақтарға көз жүгіртсе, қаланың демографиялық дамуына көші-қонның көрім әсер еткенін көреміз. Жалпы 1998 жылдан бастап күні бүгінге дейін елордаға 455 мың адам көшіп келіпті. 1998 жылы қаланың халық саны 300 мың адам болса, бүгінде бұл көрсеткіш 755 мыңға жеткен. Тұрғындардың орташа өмір сүру жасы да ұлғайған. 1999 жылдан бері бұл көрсеткіш 67-ден 73,3 жасқа дейін артыпты. Бұл жылдары Астанадан өзге өңірлерге 185 мың адам қоныс аударса, көшіп келгендер 548 мың адам. Статистика агенттігі мамандарының айтуынша, келушілердің дені жастар. Қазіргі жағдайда 0-ден 14 жасқа дейінгі балалардың саны 171 мың адамды құрайды, немесе 23% құрайды. Ал еңбекке жарамды жастағы 15-ден 64 жасқа дейінгі халықтың саны 525 мың адамды құрайды, немесе 70% құрайды. Содан кейінгі 6,3% бұл жаңа еңбекте жарамды жастан жоғары үлкен жастағы азаматтарға келеді. Естеріңізде болса, өткен жылы ғана Британдық экономист журналының рейтингті қызметі әлемнің 140 қаласының арасынан Астананы өмір сүруге ең жайлы мекен деп таныды. Ал National Geographic журналы Астанамызда болашақтың жері және табыс үшін тартымды қала деп атаған еді. Белгілі әлеуметтанушы Рамазан Салықжановтың да айтуынша, Астананың демографиялық дамуына дем берген негізгі себептер осы. Яғни тұрғындар үшін қала инфрақұрылымының мейлінше қолайлы салынуы. Астана тұрғындарының көтеріңкі көңіл-күйі тағы да бір келесі әлеуметтік мәселелердің шешілуімен байланысты. Ол дер кезінде көрсетілетін медициналық көмек, балалардың балабақшаға орналастырылуы және орта мектеп, жоғары мектептердің сапалы жұмыс істеуі. Бүгінгі күнде Астана қаласындағы жаңадан ашылған мектептеріміз жоғары оқу орындарындағы білім жүйесіне, ондағы білім сапасын жетілдіру шаралары атқарылып жатыр. Астананың бүгінгі болмыс бітімін тұтастай айтсаң ауыз, жазсаң қол талады. Сондықтан бүгін біз қала дамуының бір ғана қырын әңгіме қылып отырмыз. Расымен де бір мүшелінде халқының саны 2,5 есеге артуы шаһардың тұрмысқа жайлы, қонысқа қолайлы екендігін көрсетсе керек. Бұл қарқын сарқылмаса, миллион деген межеге жетіп, мегаполис атанудың да ауыл алыс емес. Астана тек мемлекетіміздің айбарын асқақтатқан абыройы ғана емес, бүгінде төрт тараптың пікір таласуға табан тірейтін алаңына да айналды. Бұған дейінде шартарапқа халықаралық әрі шаралардың шебер ұйымдастырушысы ретінде танылған Астана енді Экспо 2017 көрмесін өткізуден үміткер. Өтуіне әлі бақандай 5 жыл бар болғанмен, көрмені қабылдауға Бельгия мен Қазақстан әзірден бәсекелесуде. Ауқымды шараның қай елде өтетіні осы жылдың 90 айында белгілі болады. Қазіргі уақытта халықаралық көрме бюросының мүшелері үміткер қос қаланың лайықтысын анықтауда.
Бұл халықаралық бюроға мүше 160 мемлекеттен келген делегаттар. Мұнда Астананың алқалы жиынды қабылдауға қаншалықты қауқарлы екендігін байқамаққа келіпті. Бірақ сапарларын Қазақстанның материалдық емес, мәдени тарихи болмысын тануға арнамақшы. So my first impression here is Мен Астанаға таң қалдым. Сіздердің қалаларыңыз заманауи үлгідегі ұлттық құндылықтармен айшықталыпты. Мені Қазақстанның Экспо 2017 көрмесін өткізуге басты үміткердің бірі болғаны қуантады. Таңдап алған тақырыптарыңыз да бүгінгі күннің өзекті мәселесі. Қонақтарға мыңжылдықтар тоғысындағы Астана деп аталатын көшпенділер фестивалі ұсынылды. Тарихи тағылымы терең көрініс қызығушы пейілдесті де, қызғанушы тілеулесті де бейжей қалдырмады. Меймандар бай мәдениетімізбен етене танысып, жауһар жәдігерлерімізді ұстап қарасты. Шара соңында Қазақстан жайлы әсерлерін жасыра алмай тарасты. Мен Қазақстан жайында аз біледі екенмін. Мен энергия саласындағы агенттікте жұмыс істеймін. Сондықтан Қазақстанға энергетикаға бай ел ретінде ғана қарайтынмын. Ал қазір мүлде басқа сезімде тұрмын. Мәдениеттеріңіз ғажап екен. Ұйымдастырушылық қабілеттеріңіз де жетілген. Қазақстанға кез келген жауапты міндетті сеніп тапсыруға болатындығын осыдан-ақ байқауға болады. Қазақстанның келбетін танып, болмысын байқамаққа келген қонақтардың бір жерден шыққан пікірі осы. Ал дүйім жұрттың басын қосатын дүбірлі жиынның қайғалада өтуі уақыттың еншісінде. Бауыржан Бақытбекұлы, Ғайни Алшынбаев, Қанат Әбілдин, жеті күн. Халықаралық тақырыпқа кезек берсек. Қаржылық қиындық Еуропаны әлі де алқымнан алып тұр. Дамыған әлеуеті жоғары деген елдердің өзі қиындыққа тап болып, өзге мемлекеттерден қарыз сұрап жатыр. Дағдарыстан шығатын жол табу үшін Еуропа елдерінің басшылары бұрынғыдан жиірек бас қосуға мәжбүр. Бірақ олардың тиімділігі әзірге төмен болып тұр. Осы аптада Еуроодақ елдерінің саммиті өтті. Римдегі бас қосуға қатысқан көшбасшылар евроаймағындағы елдердің экономикасын көтеріп, жаңа жұмыс орындарын ашуға 120 миллиард евро бөлуге уағдаласты. Алайда қазір біраз мемлекеттердегі жағдай мәз емес. Тұрғындар билік басындағылардың әрекеттеріне наразылық білдіріп, күнара шеру өткізуде. Бұған қоса Moody's халықаралық агенттігінің 28 испаниялық ірі банктердің рейтингін төмендеткені тағы бар. Енді Еуроодақтан қарыз сұрағандардың тізіміне Испания, Португалия, Грекия мен Ирландиядан кейін Кипр де қосылды. Осылайша қаржылық қиындыққа тап болған мемлекеттер саны өсіп барады. Еуропаның осы аптадағы ахуалын шолушымыз Бекзат Жүсіп бағамдап көрді. Қаржылық қиындыққа тап болған Еуропа елдері еш шиялар емес әлі. Осы аптада Еуроодақтан қаржылай көмек сұраған елдердің қатары Кипрмен толықты. Грекия банктерімен тығыз байланыста болған Кипр үкіметі құрдымға кетпеу үшін 10 миллиард евро қажет екенін жеткізді. Осылайша Афинаның басына түскен қиындық шағын аралды да айналып өтпеді. Қарапайым халық зардап шегейін деп отыр. Әсіресе тұнбай жұмыс істеп жатқандардың қалтасы қағылмақ. Мемлекеттік шығындарды қысқартуға тура келеді. Ең алдымен бұл мемлекеттік қызметкерлермен өз кәсібін құтқарып қалу үшін қаражат таппай отырғандарға ауыр тиеді. Еуроодақтың қасқабағына қарап отырған Кипр ғана емес, Испания билігі де бұл аптада тағы қарыз сұрады. Банктерін қайта қаржыландыру үшін Мадрид 100 миллиард евро керектігін мәлімдеген. Сәл бұрын тексеру жүргізген тәуелсіз аудиторлар Испания банктеріне кемі 62 миллиард евроның қажеттігін жариялаған еді. Қазір бұл елдегі қаржылық ахуал дефолтқа жақындаған. Тезірек түйткіл бір жақты шешілмесе, жағдай қиындап кетуі мүмкін. Сарапшылардың өзі осылай деп дабыл қағуда. Яғни, дағдарыстың дауылы алда деген сөз. Халық болса елді осындай жағдайға жеткізген билік басындағыларды кінәлайды. Жығылғанға жұдырық, қайтсек қаржылық дағдарыстан шығамыз деп күйзеліп отырған Испанияның біраз банкі халықаралық рейтинг тізімінен төмен қарай сырғып. Moody's агенттігі Испанияның 28 қаржы мекемесінің рейтингін бірнеше сатыға түсіріп тастады. Бұл онсыз да оңбай тұрған ел экономикасына кері әсерін тигізеді дейді мамандар. Әсіресе мемлекеттік қарыздың артуына әкеп соғады. Қазір жұмыссыздық деңгейі бойынша да осы Испания көш бастап тұр. Пиреней түбегіндегі елде қос қолға бір күрек таппай жүрген жандардың пайыздық көрсеткіші 25-ке жеткен. Ал Грекияда 22%, Италияда 17% халық кәсіп таппай сандалып жүр. Еуропада жұмыссыздар саны жағынан Алмания мен Англиядағы жағдай сәл лекер. 5-6% шамада.
Осыдан кейін батыс елдерінде тыныштық бұзылды. Салықты өсіріп, жалақыны қысқартқан әлгі мемлекеттерде күн сайын ереуілдеткен тұрғындар көшеге шығуда. Мәселен, Лондонның өзінде осы аптада жолаушылар тасымалдайтын 17 компанияның жұмысшылары шеруге шықты. Қоғамдық көлік жүргізушілерінің қойып отырған талабы біреу – жалақыны көтеру. Испанияда, Грекияда да дәл осындай жағдай. Жағдайдың ұшығып бара жатқанын сезген Еуропа елдері қайта-қайта бас қосып, мәселені шешпекке ниеттеніп жатыр. Соңғы 2-3 жылда Еуро аймағындағы мемлекет басшылары 19 рет кездескен екен. Бәрінде де осы қаржылық ахуал сөз болған. Алайда содан шыққан нәтиже қандай? Осы орайда біздің елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың G-Global идеясы еріксіз ойға оралады. Жаһандық жайттарды жер жүзі бірігіп шешу керектігін экономика ғылымдарының докторы профессор Алданыш Нұрмов та қуаттайды. Тек қана G8 мен G20-тың елдерінің ғана мінесі емес, бүткіл әлемдік сол G-Global деп 143 мемлекет біздің сол Назарбаевтың ұсынған G-Global-ында өздерінің идеяларын, ойларымен бөлісіп жатыр. Бұл үлкен, бұны көптеген елдер қолдап жатыр. Дәйекке дәлел, елбасының бұл идеясын расымен көптеген сарапшы ғалымдар қолдап жатыр. Осы аптаның өзінде Ресей академиктері Қазақстан президентінің бастамасын талқылап, жүзеге асыру керектігін сөз етті. Мәскеудегі басқосуға жиналғандар 2013 жылы Астанада дағдарысқа қарсы әлемдік конференция өткізу жайында айтты. 5-ші жыл халықаралық қауымдастықтар дағдарысқа қарсы күрескенмен нәтижесіз. Астана қаласында өткен форумдағы ғалымдар мен іскер орта өкілдері мемлекеттік қызметкерлердің ұсыныстары осы түйінді тарқатуға бағытталды. Олар ғаламдық экономиканың жаңа қаржы жүйесін құруды ұсынуда. Заседание академии дали очень высокую оценку. Ресей ғалымдары президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевтың идеялары мен бастамаларын алғаш қолдағандардың қатарында, әсіресе G-Global идеясын құптайды. Осы турасында Мәскеудегі ғалымдардың соңғы басқосуында да кеңінен сөз болды. Жиында айтылған түйін мынау: G20-ға жер бетіндегі елдердің тек 10% ғана мүше, ал G-Global 100% мемлекеттердің қатысуын қамтамасыз етеді. Осыдан ақ бәрін аңғаруға болады. Қаржы саласының қырсырын жақсы білетін экономист Алданыш Арыстанғалиұлы Еуропадағы жағдайды өзінше бағамдайды. Оның айтуынша, бар бәле соңғы жылдары Америкадан бастау алып, Еуропа елдері өнім шығаруды азайтып, несие беруді көбейткен. Яғни, соның үстіндегі пайыз арқылы ақшадан ақша табу әдісімен күн көріп келген. Енді оған жол жоқ. Қазір индустриясы мықты, кәсіпорындары көп, мемлекет қана дағдарысқа тойтарыс бере алады. Президентімнің өзі де жақында айтты, осы мұнайдың егерде баға түсіп кеткен жағдайда, мысалға қазір 90-100 доллардан 50-ге түсіп кетсе, бұл біраз экономикамызға кесірі тиеді. Міне сол жағдайда қалай бір өмір сүреміз? Сол жөнінде қазір программалар дайырылып жатыр. Осылайша осы аптада да батыстағы бірнеше мемлекеттен береке кетті. Әсіресе Грекиядағы жағдай тым ауыр. Экономиканы қатаң үнемдеп, салықты өсірген елде жұмыссыздық көрсеткіші рекордтық межеге жетті. Халқы жеріндетіп жатыр. Испаниядағы жағдайды да айттық. Мәз емес, банктерінен бедел кетіп, енді Евродаққа қарсы тұрып алақан жайып отыр. Италия, Ирландия, Португалия, Кипр де осы санатта. Бұл қаржы кеселі батыстан бастау алып, енді біздің елге беттеп келеді. Қырасынан құлағын қылтитып тұрған қаржы дағдарысынан қиналмай өту үшін біздің ел осы күннен қамданып жатыр. Бекзат Жүсіп, Рамиль Қожабаев, жеті күн Астанадан. Қазақстан кәсіпкерлікті дамыту бойынша тек тамады көлемінде ғана емес, сондай-ақ әлем елдері ішінде алдыңғы қатарда келеді. Елімізде бизнестің жол картасы бағдарламасы кәсіпкерлікті қолдау мақсатымен 2010 жылдан бері қолға алынған. Бағдарламаға сәйкес алға қойылған негізгі 4 мақсат бойынша жұмыс толықтай атқарылуда. Бүгінде ол бойынша кәсіби ақыл кеңес немесе қаржылай қолдауға ие болған кәсіпкерлердің саны артып келеді. Жуырда бағдарламаға бірқатар өзгерістер енгізіліп, мемлекет тарапынан көрсетілетін көмекке қол жеткізу жолдары жеңілдей түсті. Атап айтар болсақ, субсидиялаудың реті мен мерзімі оңтайландырылды. Бүгінде шағын және орта бизнес саласында өзінің ауқымын кеңейткісі келетін азаматтардың қатары жылдан жылға артып отыр, дейді мамандар. Сондықтан мемлекеттік бағдарламаны қол жетімді ету шаралары өз уақытына сай жасалып отыр. Бизнестің жол картасы бағдарламасының іске асырылуы жөнінде шолушымыз Ғани Дәулетбақ қызы баяндамақ.
Мемлекет қолдау көрсетпегенде бүгінде бұл кәсіпорынның жұмыс жасауы екіталай етті дейді сән орталығының басшысы Базиля Көкенқызы. Кәсіпкердің айтуынша ол 2007 жылы екінші дәрежелі банктердің бірінен 14%-мен несие алады. Алайда дағдарыс кезінде қаржылық қиындыққа тап болған банк 2 жыл ішінде бұл несиенің үстемесін тағы 2%-ға өсіріп жібереді. Әрине кәсіпкерге шағын цехтан түсетін пайдамен 16%-дық үстемені жабу қиынға соғады. Расул кезде елімізде мұндай қиындықты көптеген кәсіпорындар басынан өткізді. Бұл жағдай елімізде өндіріс көлемін азайтып, жұмыс орындарының қысқаруына әкелуі мүмкін болатын. Үкіметтің бизнестің жол картасы бағдарламасын іске қосуының да себебі осы дағдарыстың алдын алу болды. Бұл бағдарлама елімізде 2010 жылдан бері іске асырылып келеді. Мұнда кәсіпкерлік субъектілеріне бірнеше бағыт бойынша қолдау көрсетілуде. Атап айтқанда, бірінші бағыт бизнес бастамаларды қолдауға арналған. Мұнда кәсіпкерлердің жаңадан алған несиелерінің 7%-ға дейінгі үстемесі субсидиялануда. Сондай-ақ, несие алушыға мемлекет белгілі бір мөлшерде кепіл беріп жатыр. Екінші бағыт дағдарыс жылдарында несие алып оны өтей алмай отырған кәсіпорындарға арналған. Мұнда мемлекет 7%-ға дейін үстемені төлеуді өз мойнына алуда. Үшінші бағыт экспортқа өнім шығарушы кәсіпорындарға қолдау көрсетуге негізделген. Ал төртінші бағыт кәсіпкерлердің біліктілігін көтеруге арналған. 2020 бизнес жол картасының нәтижелілігіне келетін болсақ, өзі пилоттық жоба екеніне қарамастан, осы қазір еліміздегі басқа бағдарламаларға, басқа мемлекет бағдарламаларымен салыстырғанда нәтижелілігі айда әлдеқайда жоғары бағдарламалардың біріне жатады. Базиля Көкенқызы бизнестің жол картасы іске асырылған күннен бастап мүмкіндіктерін пайдаландым дейді. Бастапқыда бағдарламаның сауықтыру бағыты бойынша бұрынғы 16%-дық несиесін қайта құрылымдап, оны 12,5%-ға төмендеткен. Сондай-ақ несие үстемесі үшін субсидия алған. Яғни 7%-ды кәсіпкер өзі төлесе, қалған 5%-ды мемлекет төлеп отырған. Базиля Көкенқызы таяуда бағдарламаның бірінші бағыты бойынша тағы 12%-мен несие рәсімдегенін айтады. Қазір ол алған несие үстемесінің бар болғаны 5%-ын өзі төлеп отыр. Кәсіпкер осы көмектің арқасында кәсіпорынды кеңейтуге мүмкіндік алдым дейді. Таяуда бизнестің жол картасы бағдарламасына үкімет бірқатар өзгертулер енгізді. Өткені пилоттық жобаны іске асыру кезінде кәсіпкерлер тарапынан өтініш талаптар көп түсті. Мәселен, бұрын субсидиялау процедурасы өте ұзақ болатын. Атап айтқанда, кәсіпкерлер бағдарлама бойынша жеңілдікке қол жеткізу үшін бірінші банк шешімін алуға, одан кейін аймақтық үйлестіру кеңесі мен экономика және даму министрлігінің мақұлдауынан өтуі керек болатын. Енді бұл істі аталған министрлік қарамайтын болды. Сондай-ақ, бұрын мемлекет несие сомасының 50%-ына кепіл беріп келсе, енді оны 70%-ға ұлғайтып отыр. Сондай-ақ кепілдік беру уақыты да азайды. Жекелеген кепілдемелер 15 күннің ішінде беріліп отыратын болады. Сонымен қатар қазір жеделдетілген экспресс гарантия, яғни кепілдеме беруді қазір іске асырып жатырмыз. Оның уақыты 5 күннен аспайды. Мамандар бастапқыда кәсіпкерлердің көпшілігі бұл бағдарламаға сенімсіздік білдірді дейді. Алайда қазір оның оң тұстарына көпшілік көз жеткізді. Мәселен, бағдарлама іске қосылған 2 жылға жуық уақыттың ішінде 1039 жоба нақты қолдауға ие болған. 2011 миллион теңгелік несие субсидияланса, 700 миллион теңгенің несиесіне кепілдік берілген. 1000 әрине ол көп цифра емес. Бірақ 2020 жылға дейін бағытталған бағдарлама болғаннан кейін жыл сайын кем дегенде 1000 жоба қаржыландырылып, яғни көмек беріліп отырса, нақты қозғалыс белгілі болады. Бизнестің жол картасы бағдарламасы шикізаттық емес саланы дамытуға басымдық беріп отыр. Өйткені қазір жалпы экономикадағы өндіріс саласының үлесі 3%-дан аспайды. Алдағы 10 жылда бұл көрсеткішті 40%-ға жеткізу жоспарда бар. Қазір бизнестің жол картасы бағдарламасын іске асыру бойынша Ақтөбе, Қарағанды, Павлодар облыстары алда келеді. Ғани Дәулетбақызы, Ғалым Шалабаев, Жеті күн. Елбасының жуырда кәсіпкерлікті дамытуға қатысты кеңес өткізгені мәлім. Бұған қоса парламентте кәсіпкерлік субъектілерін тіркеу және оларды тексеруге қатысты жаңа заң қабылданған болатын. Біз осыған байланысты кәсіпкерліктің дамуы және бизнеске қолайлы жағдай жасау мәселелері жөнінде Қазақстан Республикасы экономикалық даму және сауда министрі Бақытжан Сағынтаевтан арнайы сұхбат алған болатынбыз. Сұхбатты саяси шолушымыз Саят Жөкенұлы жүргізеді. Аталған материалға кезек берсек. Бақытжан Әбдірұлы, бизнестің жол картасы бағдарламасының қабылданғанына 2 жыл болды. Осы уақыт ішінде қаншалықты жұмыс атқарылды және кәсіпкерлікті дамытуда елімізде қандай жетістіктер бар? Елбасы әр кезде осы еліміздегі кәсіпкерлікті дамытуға, оның ішіндегі олардың бизнес ахуалдарын жақсартуына әр кезде көңіл бөліп келеді. Сол себептен мына дағдарыс кезінде әсіресе басқалармен бірге де осы бизнес өкілдерінің, оның ішінде мына шағын орта бизнес өкілдерінің жағдайлары қиын болған кезде соларға көмек ретінде мемлекеттің тарапынан осы бағдарлама жасалды. 132 000 жұмыс орны сақталып қалды.
Yani 132 мың адам өзінің отбасындағы напақасын тауып, балашағасын асырап отыр деген сөз. Оған қосымша 35 мың жаңа жұмыс орны ашылып отыр. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Осы үрдіс ары қарай жалғасын табады деп ойлаймыз. Өйткені оған қазір барлық мүмкіндік бар. Енді екінші сауалымызға тоқтала кетсек, жалпы осы жуырда елбасы Нұрсұлтан Назарбаев кәсіпкерлікті дамытуға қатысты үлкен жиын өткізді. Жиында бірқатар тапсырмалар берілді. Осы бағыт бойынша қандай жұмыстар атқарылуда, алдағы межелер қандай? Жиынды өткізудің негізгі мақсаты бұл бірінші кезекте сол осы енді бүгінгі күнгі жағдайда кәсіпкерлікте ойында қандай сауалдардың жүргенін білу, солармен ауыз-бауыз сұхбаттасып, өз пікірлерін тыңдау болып, мысалы мынау салық органдарымен салықты өткізу жөнінде кей кезде мысалы қарама-қайшылықтар айтыстар туып жатады. Оның бәрі негізінен сот жүйесіне кеп шешілуге келіп жатады. Ұсыныс бойынша сол сот жүйесіне дейін жеткізбей, екі арада келіссөз арқылы, апелляция арқылы бітіп жатса, онда сонымен осы мысалы сұрақ жабылып кететіндей. Ол енді бір жағынан да дұрыс енді. Әр бір мәселені сотқа жеткізе бермей, сотқа дейінгі де аралықта шаруаны бітіруге мүмкіндік бар. Сол себептен де осындай қомақты бүгінгі күнге қордаланған мәселелерді айта отырып, елбасы үкіметке тапсырма берді. 2020 жылға дейін кәсіпкерлік қызметті мемлекеттік тұрғыдан реттеудің концепциясын дайындау жөнінен. Осы тұрғының негізгі тұжырымдамасын біз 1 октябрьге дейін елбасына ұсыныс ретінде енгізуіміз керек. Соның кейін соның негізгі мәселелердің бәрі елбасы өзінің тапсырмасы бергендей келесі кездесу осы бизнес өкілдерімен осы 12 жылдың 4-ші 90-да өтетін болады. Сол кезде негізгі мәселенің бәрі көтеріліп, алға қарай қандай бағытта жүретіндеріміздің бәрі айқындалып айтылып берілетін болады. Жуырда парламент осы кәсіпкерлік субъектілерін тексеруге байланысты, оларға рұқсат қағаздарын беруге байланысты бірқатар өзгерістер жөніндегі заң жобасы қабылданды. Менің білуімше, бұл заң жобасын сіздердің министрліктеріңіз дайындады, және бұл елбасының тапсырмасына орай атқарылған жұмыс. Жалпы осы заңға байланысты өзіңіздің түсіндірмеңізді бере кетсеңіз, бұл заң кәсіпкерлікке қаншалықты тиімді ықпал жасамақ? Негізгі мәселенің бәрі бұл жерде сол лицензиялармен беретін рұқсат қағаздарының санын қысқарту. Бізде қазір әрбір жүретін жолың, әрбір бір істейтін қызметіңе бар етмесе, оған әр кезде рұқсат алу керек. Бүгінгі күнге келген кезде 1096 рұқсат қағазы мен лицензия әр түрлі заңдардың ішінде есептелген екен. Соның қазір 30% қысқартылды. Осы заң жобасы негізінде. Бұл дегеніңіз енді кішкене азда болса да сол мына кәсіпкерлердің қолының кеңігені, жолының жеңілдегені болып келеді. Өйткені ендігі мәселеде сол мысалы лицензиясының өзі мынау әрбір чиновникке бармай, мемлекеттік органға бармай, оны электронды түрде алуға мүмкіндік береді. Біз осыменен тұрақтап қалып отырғанымыз жоқ. Бұл алғашқы бір жұмыстың легі деп есептейміз. Ендігі кезектегі біздің жұмысымыз осы әкімшілік кедергілерді жоюды бір ғана заңның жобасына топтандыру. Осы мәселе бойынша үкіметте концепция бекітіліп, жылдың соңына дейін заң жобасы дайындалады, 13 жылы заң жобасы қабылданады деп есептеп отырмыз. Бақытжан Әбдірұлы, салихалы сұхбатыңызға көп рахмет, жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Лондон олимпиадасының басталуына тура 25 күн қалды. Қазір боксшылардың дайындығы қалай деген сауал әркімді алаңдатары орынды. Еліміз тәуелсіздік алғалы 4 жыл салып келетін кешенді сында былғары қолғап шеберлері кері шегініп көрген емес. Атланта ойындарында Василий Жиров топ жарса, Сиднейде Бекзат Саттарханов пен Ермахан Ыбрайымов жеңімпаз болды. Афинада Бақтияр Артаевтың асығы алшысына түссе, Бейжіңде Бақыт Сәрсекбаевтың бағы мен бабы қатар шапты. Бұл күміс және қола медальдарды есептемегендегі табыс. Енді Лондон олимпиадасынан не күтеміз? Ұлттық құрамаға кемі бір алтын медаль алу жүктелді. Алматы облысында Талғар маңындағы тау етегінде жаттыққан боксшылардың басы қасында болып қайтқан тілшіміз Жандос Айтбайұлының бейнематериалында. Біздің елде боксқа бүйрегі бұрмайтындар кемдеген. Ендеше барша қазақ жанкүйерлерінің Лондон ойындарын тағатсыздана күтіп отырғаны түсінікті. Соңғы екі әлем чемпионатында алтын медаль бұйырмады демесеңіз, олимпиада ойындарынан қоржынымыз бос қайтқан жоқ. Көк туымыз көктен желбіреп жүр. Осы дәстүр биыл да жалғасын табады деген сенім басым.
Мырзагали Айтжанов баптайтын бул каралгыш шеберлери 2 апта бою Талгар маңындагы Акбулак спорттук сауыктуруу кешенинде дайындыктарын пысыктады. Бирден айта кетейик, каумдаштык башчылары жигиттердин барлык жагдайын жасап берипти. Теңиз деңгээлинен шамамен 2000 метр бийиктикте орналашкан Акбулактын таза абасы тынысын даша түшөт. Ас адамдын аркауы деп мамандар тамак маселесине терең мән берген. Казык арта жалжая жеген жигиттер кымыз менен шубатка шөлдөрү кангандарын айтат. Алаңсыз дайындык жүргүзүүгө барлык мүмкүндүк карастырылып жатса, спортчулар шүмөктөп тер төгүүдөн жалыксынбай. Табыстан намысты бийик коятын боксчулар 2 апта бою эринбей эмгек этти. Тауга жүгүрдү, тас лактырды, темир көтөрдү. Тактикалык жаттыгуулар жасап, карсастарын абдан зерттеди. Казабада доп куду. Кыскасы жигиттердин бабында экенин байкадык. Эндиги маселе бакта. Мырзагали Бапкер шакирттеринин барлыгына сенет. 9 боксчунун да топ жарууга шамасы жетет дейт. Ал кимдин асы калсынан түсөрү убакыт эңчисинде. Кешенди сынга баратын үмүткерлер арасында көпчүлүк өкүлөгөн серкелердин болотуна рас. Булгар улгап кийген жигиттердин арасынан Серик Сапиевке сеним артатыным жасырын эмес. Алемди 2 рет мойындаткан Сериктин Олимпиада оюндарынан да аласы бар. Дайындалып атырмын. Карап атырмын. Калай сеу керек. Калай не болот? Көрүп атырмын. Бабы келсе де багы жанбай жүргөн Биржан Жакыпов Туманды Альбионду тугур бийигинен табыла калса, оган эч ким таң калмайт. Талантты боксчунун акыл айласы жеткиликтүү, тек мүнөз кемчил дейт мамандар. Тугандан туйук мүнөздүү Биржандын тажрыйбеси толусту. Эндеше Жакыпулунун көрсөтүн кези осу. Дайындыгы жаман эмес, жакшы, баарын салып осу өттү. Актап керек эл сенин. Талай мыктыларды тукурткан Гани Жайлаовтун да жеңиш тугурунан көрүнүү гажап эмес. Гани кез келген боксчуга өтө колайсыз карсылас дейди Жайлаовтун жеке бапкери Нурлан Агырбеков. Афинада бактерди бийикке сүйрөгөн биликти бапкер Жайлаовту да жеңистерге жетелеп жүр. Тажрыйбасы жогорулай түшкөн сыякты. Жана физикалык тажрыйбасы, кишине жаңагы шапшаң кыймылдоо тажрыйбасын колго алып атырбыз. Олимпиада оюндарында элин сенимин актайбыз деген үмүттөмүн. Мау мен жаныям өзүнөн болсо Кудай кааласа үлкен жарышка чыгайын деп атыр, үлкен додага сол жарышта мага өздөрү уайымдап менен үмүт күтөтүн мынау өзүмдүн жубайым Замира деген жанындагы кызым Айша деген сол өзүбүз үлкен семьябыз сол менен үлкен үмүт күтөт. Кудай кааласа мынау ошо олимпиада оюндарында жакшы результат, жакшы натыйжа берсек деп ойлоп жүрмүн. Гонжоудо өткөн Азия оюндарында карсыастарын атой салып жүрүп аткан Данияр Элеусинов Бакудеги Алем чемпионатында бабында болмой калды. Азыр Даниярдын ашык терин алып жатырбыз дейт улуттук курама бапкери. Азыркы жаш болсо да ошо эң үмүт арткан жигиттерибиздин бири. Техника жагынан, тактика жагынан кандай карсылас менен чыкса да шаршы алаңда солордун килтин табатын бокс. Кейде жүлдөбүз күтпөгөн жактан да келип калат. Эндеше Данабек Сужановтун да дара чыгуу абдан мүмкүн. Ауыр салмактагы Иван Дычконун болмаса, Ильяс Сүлейменов менен Адилбек Ниязымбетовтердин топ жармасына ким кепил? Астана Арландарынын сапында шыңдалган Канат Абөтөлөповтун да уайы оңдон туулуп жатса, абройубуз асктай түшөр анык. Эң бастысы жигиттердин боюнда жигер мүнөз бар, улуттук намыс бар. Алтын күн аспаны, алтындан даласы. Ерліктің дастаны еліме қарашы. Ежелден ертеген даңқымыз шықты ғой, намысын бермеген қазағым мықты ғой. Құран белдің ұрпағы қайсар деген, қайсар ұлдарымызға тек қана сәттілік тілейміз. Жандос Айтбайұлы, Ернат Төртебаев, Бердібек Баймағанбетов, жеті күн. Өткен апта осындай оқиғаларымен есте қалды. Жеті күніміз жемісті, тәуелсіздігіміз тұғырлы болғай жексенбіде жүздескенше.